Сәлеметсіндер ме, құрметті оқырмандар. Бүгінгі біздің үйірмеде жасайтын нәрсеміз бұл ыстық тамақтың астына төсеп қолданатын дөңгелек мындай төсеніш. Бұл әрине біздің ою өрнекпен жасалынған қошқар мүйізі. Бұл әр ою өрнек өзі өзінің бір несі бар, айтуы бар. Мысалға қарап отырсақ, қошқар мүйізі бізде қазақта молшылық пен ырыс берекенің белгісі деп қолданылады. Өйткені бұл қошқар мүйізі бізде төрт түлік малдың мысалға қойдың басындағы мүйізі арқылы жасалынған ою. Енді бұл осы ою арқылы осында дөңгелек төсенішті әдемілеп біз қазір сіздермен бірге жасаймыз. Енді бұл төсеніш жасау үшін бізге әрине қалын фетр, өздеріне қалаған түстерінді аласыздар. Қайшы, қалам, шағын, қайшы. Сосын мынандай оюдың үлгісі. Осы ою арқылы. Енді осы үлгіні алып, біз жаңағы өзімізге керекті фетрдің үстіне қойып, қаламмен, или карандашпен өздеріне қайысы ыңғайлы сонымен өтіп, дөңгелетіп, сызып шығамыз. Сосын осы әр нелерді, детальдарды бүтіп, осы сызып аласыздар. Қамды жеке-жеке әдемілеп, асықпай, осы сызып аласыздар. Енді біз осы сызып алған ою өрнегімізді бірінші дөңгелеткен қайшымен дөңгелетіп кесіп аламыз. Енді осы өзімізге қалаған екі түсті кесіп алдық. Осының ішіндегі оюларын, жаңағы біздің сызық оюларды, мында кішкентай қайшымен кесеміз. Өте ыңғайлы. Үлкен қайшымен кесуі ыңғайсыз, өйткені ұсақ оюлар көп. Сондықтан мында кішкентай қайшымен кесеміз. Бұлай бірінші тесеміз. Сосын осы сызған сызығымыз арқылы асықпай отырып, осыларды кесіп шығамыз, түзеулеп, әдемілеп. Не осылай ойым осы, осылай әдемілеп, ойым әрімді қошқар мүйізді әртінен қолдадуға да болды. Емін бағылдырып, кесіп шығамыз. Осылай осы төрт жағында төрт қошқар мүйізді кесіп шығамыз. Осы кішкентай қайшымен ойып, осылай бітіреміз. Мен өзім ұнаған екі түсті, міне тамақтың астына төсеніштерді бітірдім. Ыстық тамақтарының ыстық жүгі болды. Енді осыдан ойылған оюларды әрине текке қалмас үшін тағы да қолдануға болады. Мысалға мындай дөңгелек жасыл елі басқа түстерді кесіп алып, мындай соған мынадан түскен оюды осылай қылдырып өрнектеп жапсыруға болады. Бұл да бір тағы екінші төсеніштің түрі. Осылай әр өзіңізге қалағанша осындайға төсеніштерді жасауға болады. Сіздерге менің жасаған төсеніштерім ұнаса, комментарий жазып, лайк басып қойыңыздар. Алда тағы не күтесіздер, соларда жазсаңыздар да болады. Сіздердің тілектеріңізді біз жасауға тырысамыз. Қош сау болу.